Армысыздар, басты ақпараттық арна өз жұмысын жалғастырады. Тікелей эфирде жаңалықтар студияда Ғазиза Мұхамеджанова. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев бұқаралық ақпарат құралдары саласы қызметкерлерінің кәсіби мерекемен құттықтады. Журналист мәртебелі мамандық, ол ақиқат сөздің, өткір ой мен шынайы пікірдің және әділ істің жақтаушысы. Сондықтан біз медиа саласының мамандарына әрдайым зор құрметпен қараймыз. Түптеп келгенде мемлекет те, журналист те ұлт үшін қызмет етеді. Қазір еліміз дамудың жаңа сатысына қадам басты. Біз соңғы 5 жылдың ішінде ауқымды саяси реформаларды жүзеге асырдық. Қазақстанның саяси жүйесі түбегейлі өзгерді. Журналистер мемлекеттік саясатты халыққа түсіндіру ісінде айрықша рөл атқарады, деді мемлекет басшысы. Күзде референдум өтеді. Онда атом электр станциясын салу немесе салмау туралы халық таңдау жасайды. Бұл туралы мемлекет басшысы мәлімдеді. Қасым-Жомарт Тоқаев, өздеріңіз жақсы білесіздер, экономиканы дамыту үшін тұрақты энергия көзі керек. Сондықтан мен атом электр станциясын салу мәселесін пысықтау туралы нақты тапсырма бердім. Қазір жан-жақты талқылау болып жатыр. Осы мәселеге қатысты соңғы шешімді халық қабылдайды. Референдум биыл күзде өтеді. Үкімет нақты датаны айқындады, деді. Мемлекет басшысы бүгінгі жиында елдегі өзге де өзекті мәселелерге тоқталды. Соның бірі лудоманияға қарсы заң жобасы. Қазір ол сенатта қаралуда. Енді депутаттар құмар ойынның шырмауында құрсалғандарды құтқарудың тетіктерін табуға міндетті. Бүгін Қасым-Жомарт Тоқаев әлеуметтік кеселдің қауіп-қатері туралы тағы да тоқталды. Ол жоғары палата заң жобасын қабылдаса, көп ұзатпай қол қоятынын жеткізді. Сондай-ақ президент тұрмыстық зорлық-зомбылық жайында сөз етті. Арнайы заң қабылданғанын айтып, құжат жазалау үшін емес, халықтың құқықтық мәдениетін қалыптастыру үшін қажет екенін жеткізді. Қасым-Жомарт Тоқаев, бұл мәселе бойынша менің көз қарасым баршаңызға айқын. Еліміздегі әрбір шаңырақ қазақ отбасының үлгісіне айналуы керек. Әрине, қабылданған заң барлық қатерді бірден жойып жібермейді. Бұл ұзақ әрі күрделі үдеріс, деді. Сенат адам саудасына қарсы іс-қимыл туралы заңды мақұлдады. Бұл бүгінде көптеген ел үшін өзекті саналатын адам саудасының алдын алу және оның жолын кесу шараларын қамтитын құжат. Сондай-ақ жәбірленушілердің құқықтарын қорғаудың тиімді тетіктерін қарастырылған. Ішкі істер министрлігінің дерегі бойынша елімізде жыл сайын адам саудасына байланысты 150-ге жуық қылмыс тіркеледі. Оның ішінде адам саудасы құрбандарын жолдаумен және жалдаумен және қанаумен айналысатын трансұлттық топтардың да заңсыз әрекеттерінің жолы кесіледі. Мемлекет басшысы бұған дейін ұлттық қоғамның сенім кеңесінің отырысында адам саудасына байланысты және мәжбүрлі еңбектің құрбаны болған шетелдік азаматтарды қоса алғанда барлық адамға көмек көрсету жөнінде нақты шаралар қабылдауға ерекше назар аударған еді. Өзгеде тақырыптарға ойысақ, Қонаев қаласында атыс болып салдарынан бір азамат қаза тапты. Бірнеше адам ауруханаға түсті. Полиция қызметкерлері күдіктілерді іздестіріп жатыр. Алматы облыстық полиция департаменті өкілдерінің мәліметінше, оқиға сөзге келісе алмаған екі топтың арасында кикілжің туындау салдарынан болған. Қазір аталған дерек бойынша қылмыстық іс қозғалды. Полиция күдікті ретінде екі адамды іздестіріп жатыр. Олардың қайда бой тасалағаны әзірге белгісіз. Бұл дерек бойынша қылмыс іс қозғалды. Қазіргі уақытта күдіктілерді ұстауға бағытталған қажетті шаралар жүргізілуде. Аталған факті бойынша тергеу облыстық департамент басшылығының ерекше бақылауында. Түркістан облысында лаңкестікті насихаттаған 4 күдікті ұсталды. Алдын ала деректер бойынша фигуранттардың бірі ұзақ уақыт бойы шетелде тұрған. Сәйкесінше радикалды діни идеологияға сол жерде тартылған болуы мүмкін. Тінту барысында діни әдебиеттер мен өзге де заттай дәлелдемелер табылды. Ұлттық қауіпсіздік комитетінің прокуратура органдары және ішкі істер министрлігі бірлесе атқарған іс-қимыл нәтижесінде олардың барлығы Қазақстан азаматтары екені анықталды. Қазір қылмыстық кодекс 256 бабының бірінші және екінші бөлігі бойынша сотқа дейінгі тергеп тексеру амалы жүргізіліп жатыр.
Елдегі республикалық маңызы бар автожолдардың құрылыс учаскелерінен 2,5 мыңнан астам ақау анықталды. Қазавтожол мамандарының мәліметі бойынша бұл деректер былтыр белгілі болса да, кемшіліктің 14% әлі жойылмаған. Соның ішінде Абай, Атырау, Ақмола, Павлодар және Шығыс Қазақстан облыстарында тиісті жұмыстар жөнді атқарылмаған. Ал жол активтері сапасы ұлттық орталығының мамандары құрылыс материалдарына 10 мыңға жуық сынама алды. Келісім шартта көрсетілген міндеттемелерді орындамаған техникалық қадағалау компанияларына 62 миллион теңге айыппұл салынды. Сондай-ақ 18 сарапшы жұмыстан босатылды. Десе де елімізде біраз жылдан бері созылып келе жатқан бірқатар жол құрылысы аяқталуға жақын. Бұл туралы премьер-министрдің орынбасары ұлттық экономика министрі Нұрлан Байбазаров айтты. Сонымен қатар облыс орталықтарын елді мекендермен байланыстыратын бағыттар мен республикалық маңызы бар трассаларда қалпына келмек. Жол құрылысының қарқыны жайлы тілшіміз толықтырсын. Ақтөбе Қарабұтақ Ұлғайсын тас жолы Ресеймен шекаралас аумақты Қазақстанның оңтүстігімен және солтүстігімен байланыстырады. Бұл аралықта күн сайын 16 мыңға жуық көлік жүреді. Алайда бұл жол 20 жылға жуық күрделі жөндеуді көрмеді. Ойдым-ойдым жол жүргізушілерге үлкен қатер төндіретіні жасырын емес. Жақында ғана мұнда жұмыстар басталып, әзірге тек ең қауіпті бөліктері жасалып жатыр. Жалпы реконструкция 68 шақырымды құрайды. Жүргізілген есептеулерге сәйкес 5-4 миллиард теңге қаражат қажет етеді. Осылар бойынша қазіргі таңда облыстық резервтен ақша бөлу мәселесі қарастырылатын болады. Кейбір жерде шайып кеткен жер телімдерін қайтадан жаңадан төселінеді, және де құбырларды өзгертіледі, және де көпірлер қалпына келтірілетін болады. Сол секілді биыл Қызылорда облысында да 270 шақырым жол жаңғыртылады. Бұл мақсатқа 33 миллиард теңге бөлініп отыр. Осылайша өңірдегі жолдардың 92%-ын жақсы және қанағаттанарлық жағдайға жеткізу жоспары бар. Бүгінде өңірдегі жолдардың 87%-дан астамы қанағаттанарлық және жақсы жағдайда деп бағаланған. Сонымен қатар облыс аумағында көптеген көпір құрылыстары жүргізіліп жатыр. Былтырғы жылы мына Арал ауданында теміржол үстінен көпір құрылысы басталса, биылғы жылы Жаңақорған ауданында теміржол үстінен көпір құрылысы басталды. Және Қызылорда қаласында жоласты теміржол көпір құрылысы басталды. Және Қармақшы ауданында Қармақшы Жосалы кентінде теміржол үстінен өтетін көпір құрылысының жобалық сметалық құжаттары дайындалды. Ал Ақмола облысында су тасқыны кезінде бұзылған 20 шақырымнан астам жол жөнделеді. Жалпы өңір автожолдарының 140 учаскесін су шайып кеткен болатын. Қазір олар қалпына келтірілді. Алайда көлік жүруге жарамсыз болған жолдар күрделі жөндеуді талап етеді. Жергілікті биліктің дайындап жатқан жобасына сәйкес алдын ала болжам бойынша жөндеу жұмыстарына 2 миллиард теңгеден астам қаражат қажет. Будем просить дополнительные средства. Автожолдардың күрделі жөндеуі көп қаржыны қажет етеді. Бұл мақсатқа үкімет резервінен немесе облыстық бюджеттен қаржы сұрастырамыз. Алдағы уақытта жобалық сметалық құжаттар дайын болады. Сонымен қатар біздің өңірде тасқын су салдарынан үш көпір қираған. Оларға қазір техникалық зерттеу жүріп жатыр. Оның нәтижелері бойынша нақты шешім қабылдаймыз. Жаңа көпірлер саламыз немесе бұзылған көпірлерге күрделі жөндеу жасаймыз. Жол жұмыстары кезінде мамандар орташа жөндеуге баса назар аударып жатыр. Бұл біріншіден уақытты үнемдеуге мүмкіндік беретін жобалау сметалық құжаттаманы әзірлеуді талап етпейді. Екіншіден орташа жөндеу күрделі жөндеуден 7 есе арзан. Көлік министрлігінің хабарлауынша жыл соңына дейін бүкіл ел бойынша 7000 шақырым жол пайдалануға беріледі. Оның ішінде Астана, Алматы, Атырау, Астрахань және Ақтөбе, Қандағаш сияқты халықаралық транзиттік дәліздер бар. Мөлдір Молдағали 24 кезет. Жол мәселесін осы саланың сарапшысымен талқыласақ, Қазавтожол ұлттық компаниясының ресми өкілі Сәкен Ділдахмет бүгін студиямызда. Сәкен мырза, қош келдіңіз. Қайырлы күн, қош көрдік. Биыл республикалық маңызы бар жолдардың қанша шақырымы жөнделді? Биыл 2024 жылы жалпы елімізде республикалық жолдар 25 мың шақырымды құрайды. Соның 3100 шақырымында қазір қайта жаңарту жұмыстары жүргізіліп жатыр. Биыл жылдың соңына дейін біз 1900 шақырымға жуық жолды қайта жаңару жобалары бойынша өткізуді жоспарлап отырмыз. Атап өтетін болсақ, бұл Астана-Алматы бағыты бойынша, Атырау Ақтөбе Қандағаш жолы, Атырау Астрахань және де Талдықорған Өскемен жолы. Бұдан бөлек биыл біз қосымша 12 мың шақырым
жолды жөндеп бастадық. Бүгін күні оның ағымдағы бойынша 9 шақырымы жөндеу үстінде, соның атап өтетін болсақ, 7,5-ға жуық шақырымы республикалық жолдар, және де 4-нан аса шақырым бұл жергілікті жолдарға жатады. Жақсы, енді жазда көпшілігі демалысқа шығады. Осы орайда туристік танымал бағыттарға апаратын жолдарды ретке келтіру жұмыстары жүргізілді ме? Биыл біз туристік маңызды жолдар бойынша 2000 шақырымды орта жөндеу бойынша жұмыстарды бастадық. Бұл еліміздің мынау оңтүстік өңірі, орталық Қазақстан, шығыс Қазақстан атап өтетін болсақ, мысалға Қорғалжың қорығы, Алжир тарихи мекеніне баратын, бұдан бөлек мынау Көлсай, мынау сол оңтүстік Қазақстанда Сауран қалашығына баратын, батыс Қазақстанда Жәңгір ханның резиденциясына баратын, шығыс Қазақстанда Рахман Қайнары Қарағай ұлттық паркіне баратын жолдарда биыл мына 2 жылдың ішінде біз орта жөндеуді өткіземіз. Жалпы қазіргі таңда жөндеу жұмыстары жүріп те жатыр. Енді басты мақсатымыз біз мынау елдің ішкі жолдарын қалыпқа келтіріп, отандық туризмнің дамуына үлесімізді қосу. Себебі жол өте маңызды рөлді атқарады. Мынау ішкі туристердің емін-еркін жетуіне, оларға қолайлы жағдай жасауға, сонымен қатар қауіпсіз жолдармен қамтамасыз ету мақсатында бүгін күні осындай жұмыстар атқарылуда. Тағы да ғазиза, мен атап өткім келеді, біз елімізде республикалық жолдардың бойында санитарлық гигиеналық кешендерді жандандырып, оларды жаңартып жатырмыз. Қазіргі мынау көптеген жол пайдаланушылардың өтініш келіп түседі, жолдың бойында әжетханалар жаңартылса, бұдан бөлек кофе ішетін, демалатын орындар болса екен деп, міне бүгінгі күні біз осы маңызды сауда орындарын қайта жаңартып, ол жерге жарықтандыру, жергілікті елді мекен азаматтарын келіп сауда жасауына, өз жаңа күнін көруге осындай жағдай жасау бойынша осындай жұмыстар атқарылды. Әрине бұл жолдың бойындағы бірінші кезекте сервистің дамуына, екінші кезекте мынау әрбір жолаушы үшін шыққан сапары қолайлы болу үшін осындай жағдайларды жасап жатырмыз. Рахмет. Я бұл ұзақ сапарға шығатын азаматтар үшін жақсы жаңалық. Соңғы сұрақ болсын. Біз осыған дейінгі жол сапасына қатысты материалда анықталған ақаулардың 14% әлі жойылмағанын айттық. Бұл ақаулар қашан реттеледі? Қашан ретке келтіріледі жолдар? Бұл туралы біз хабарлаған болатынбыз. Яғни техникалық қадағалау мамандары мынау республикалық жолдарды тексеру өткізді. Енді мынау бүгінгі күні сіз айтап өткен ақаулар қазіргі таңда мердігер компания тарапынан жөндеулер жүргізіліп жатыр. Бізде мынау салынып жатқан әрбір жол жобасы өзі кепілдік мерзімі бар. Сәйкесінше келісімшартқа сәйкес әрбір мердігер компания өзінің уақыты есебінде оны қалыпқа келтіріледі. Яғни бұл ақаулар болады, бұл жолда жырақтар болады. Сондықтан бұл жұмыстар бүгінгі күні атқарылуда. Рахмет, студиямызда қонақта болған Қазавтожол ұлттық компаниясының ресми өкілі Сәкен Ділдахмет. Ал біз жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Астанада жарқанаттар көбейіп, жұрттың жағасын ұстатты. Тіпті көпқабатты үйлердің ашық тұрған терезесінен үйге кірген. Көшіп жүретін қанатты тышқаннан тұрғындарға келер қауіп бар ма? Тілші толықтырады. Қала тұрғыны Асан Досболовтың пәтеріне ашық тұрған терезе арқылы жарқанат ұшып кірген. Күндіз үйге кірген қанатты тышқан үй иесінің үрейін ұшырған. Тосын жағдайға тосырғап қалған ол қорыққанын да жасырмады. Относительно недавно вот я оставил открытое окно. Еркін ұшып жүрді. Әдетте түнде ұшатын жарғанаттың күндіз ұшып жүргені қайран қалдырды. Енді олардың зияны немесе пайдасы туралы мамандар айтатын шығар. Мен көрген жарғанаттар қорқынышты болды. Терезе жақтауына қонақтаған жарғанатты қорапқа салып алған Асан Дос болып далаға алып шығып еркіне жібереді. Мұны естіген елордалық тұрғындар жарғанаттан ауру жұқпайма деп алаңдап отыр. Үйлерге кірген жарғанат негіз зияны өте көп болды. Анау не дейді, анау оң шашып кетеді дейді ма, бертіңді алап есік қылады дейді жарғанат. Күндіз жүрмейді, оны есі түнде қасамдай жарғанаттың несі. Астанада жарғанат осы жылы чте көбейіп кетті. Зиянды көп деп естіп жатырмық. Соған бір шара қолданыңыз. Жарғанатты көргендер жағасын ұстап отыр. Алайда білікті мамандар үрейге бой алдырмауға шақырды. Айтуынша аса қатты қорқыныш жоқ.
абсолютно все дикие животные могут... Жарғанаттың зияны тимейді деп айтуда қиын. Алайда олар үй маңындағы қараңғы қуыстарды мекен етет. Мәселен, үйдің шатырларында. Егер адамды тістеген болса, немесе сілекейі жағылған болса, қауіп туындайды. Себебі ауру жұқтыруы мүмкін. Ал егер ондай жағдай болмаған кезде, алаңдаудың қажеті жоқ. Күндіз көзге көрінбей түнде ғана қанат жаятын жарғанаттың қалаға қайдан келгені белгісіз. Белгілісі Қазақстанда 27 түрі болса, әлем бойынша олардың саны 1000-нан асады. Асан Темір Қаршығұлы, Диас Қоблан дейіп, Марат Диханбаев, 24 кезет. Әлемде денге безгегі тестер аппарат. Биыл оңтүстік және солтүстік Америкада ауруды жұқтырғандар саны 10 миллионға таяп қалды. Бұл былтырмен салыстырғанда 2 есе көп. Әдетте індет оңтүстік шығыс Азияда, Африка мен Кариб бассейні елдерінде кездесетін. Бірақ кейіндері Еуропада да жылдам тарап барады. Сарапшылар оған климаттың өзгеруі себеп дейді. Өйткені жаһандық жылынудан біраз өңірде ауруды тарататын масалардың көбеюіне қолайлы жағдай туындаған. Жалпы безгекті жұқтырған адамның денесі қалтырап, басы мен буындары ауырады. Жүрегі айнып, үсті басы бөртіп кетеді. Үрімшіде Қытай-Еуразия экспо көрмесі басталды. Халықаралық дәстүрлі іс-шараға біздің еліміз де қатысып жатыр. Көрме аясында инвестициялық ынтымақтастық, сауда-экономикалық, көлік-логистика сияқты маңызды салалар бойынша қатысушы елдердің әлеуеті таныстырылады. Алғашқы күннің өзінде Қазақстанның павильоны көрмедегі ең ірі павильон деп танылды. Қытайдан Руслан Бақытбекұлы толығырақ тарқатады. Қытай елі халықаралық көрмені 8-ші мәрте ұйымдастырып отыр. Биыл 50 мемлекетпен өңірлерден 1900-ден астам кәсіпорын қатысып жатыр. Оған Қазақстаннан 42 компания келді. Отандық тауар өндірушілер экспорттық өнімдерімен әлеуетін таныстырады. Сауда-саттық байланысты нығайтып, өзге компаниялармен жаңа әріптестік орнатуға мүмкіндік алады. Халықаралық экспозицияның ашылуына Өзбекстан және Қырғызстан премьер-министрлері, Қазақстан және Тәжікстан премьер-министрлерінің орынбасарлары қатысты. Салтанатты іс-шарада Серік Жұманғарин Қазақстан мен Қытай арасындағы қарым-қатынастардың 30 жылдығының жаңа беті, жаңа мақсаттарды көздеп отырғанын айтты. Соның бірі Қазақстан мен Қытай тауар айналымын 100 миллиард ақш долларына жеткізу екенін мәлімдеді. Қытай Қазақстанға инвестициялар көлемі бойынша 4-ші орында тұр. Қонақ ретінде қатысушы елдер арасында Қазақстандық павильон ең үлкен деп танылды. Мұнда 42 отандық компанияның экспорттық тауарлары қойылды. Таныстырылған өнімдердің басым бөлігі азық түлік. Көрме 26 мен 30 маусым аралығында өтеді. Политика государства на поддержку отечественных... Экспо кәсіпкерлерге үлкен нарыққа жол ашады. Павильонға негізінен май мен кондитерлік өнімдер қойылды. Сондай-ақ қытайлық тұтынушылардан сүт өнімдеріне сұраныс өте жоғары. Биыл түйенің құрғақ сүтіне сұраныс артып отыр. Көрмені барынша қазақы ұлттық нақышта жасауға тырыстық. Қызық көруге, дәм татуға келіп жатқан адамда шек жоқ. Көрменің жалпы аумағы 140 мың шаршы метр. Инвестициялық ынтымақтастық, тауар импорты, сауда айналымы сияқты үш аумаққа бөлінген. Энергетика, мәдениет және туризм, цифрландыру және жоғары технология, ауыл шаруашылық өнімдері мен азық-түлік тақырыптары қамтылған. Экспо еуразиялық кеңістіктегі бизнес пен билік арасындағы тығыз өзара әрекет етуге және ашық қарым-қатынас жасауға ықпал етеді. Қытай Қазақстанның негізгі сауда серіктесі. Екі ел арасындағы сауда айналымы өткен жылы 41 миллиард долларға жетті. Ал биылғы жылдың 5 айының өзінде бұл көрсеткіш 17.6 миллиард доллар болды. Қазақстан мен Қытайдың сауда-экономикалық және инвестициялық саласындағы өзара іс-қимылы жылдан жылға тұрақты өсуді көрсетіп келеді. Өткен жылдың соңында Қазақстан Қытай алғаш рет Қазақстанның ең ірі сауда серіктесі болды. Сауда айналымы 41 миллиард ақш долларға жетті. Өсуі 32.2%. Көрме аясында ынтымақтастық жөніндегі 3-ші Қазақстан Қытай өңіраралық форум өтті. Оған қазақстандық тараптан 17 облыс өкілдері, ірі компаниялар мен іскерлік орта өкілдері және Қытай Халық Республикасының 27 өңірінен келген делегация қатысты. Диалог алаңында екі елдің өңірлері арасында сауда-экономикалық, көлік-инвестициялық және мәдени-гуманитарлық ынтымақтастық мәселелері талқыланды. Бұл Қазақстан мен Қытай өңірлерінің іскерлік ортасы мен мемлекеттік органдар арасында өзара тікелей әрі тиімді байланыс орнатуға жол ашады.
Сонымен қатар, шарттық құқықтық базаны жетілдіру, ақпарат алмасуды жеделдетіп, жүйелей түседі. Бұл өз нәтижесін береді бастады. Шекаралас ауданбағанын кейін, біз үшін ең маңызды қазіргі кезде төзді экономикасын, экономикамызды дамыту үшін тайдың туристардың санын көбейту керек. Сол бағытында біз енді Марқакөл жағынан переход жасасақ, онда туристардың санын көбейтуге болады. Бұл жерде бірақ жүр. Таш жолды жасау керек, сол таш жол бойынша да қазір турист Қытайдың үкіметімен және өз компанияларымызбен келісіп, бір келісу жүргізіп отырмыз. Форум аясында 629 миллион доллардан астам 17 құжатқа қол қойылды. Олардың ең ірілері Алматы облысындағы 10 қосалқы станция мен электр жеткізу желілерін салып, жаңғырту, электр жабдықтарын өндіру зауытын салу бойынша келісімдер. Сонымен қатар күнбағыс майы мен құрғақ түйе сүттерін жеткізу бойынша келісім шарттар да бар. Руслан Бақытбекұлы, Мадияр Ерсайын, 24 кз, Үрімшіден. Талапкерлер елде оқып та шетелдік диплом ала алады. Қазақстанда биыл 8 шетелдік жоғары оқу орнының филиалы ашылады. Бұл туралы ғылым және жоғары білім министрі мәлімдеді. Саясат Нұрбектің сөзінше, жуырда Астанада британдық Ковентри университеті, ал Түркістанда корейлік Вусонг университетінің кампусы ашылады. Бұл білім ордаларын тамамдаған түлектер шетелдік диплом алғандықтан болашақта аталған елдерде жұмыс істей алады. Толығырақ тілшіміз тарқатсын. Хэриот Уотт 200 жылдық тарихы бар танымал университеттердің бірі. Ол инженерия және IT мамандығы бойынша әлемдегі үздік жоғары оқу орындарының қатарына кіреді. Аталған университет Дубай мен Малайзияда оқу корпустарын ашып, халықаралық ынтымақтастық бағытына бет бұрған. Былтыр алғаш рет Орталық Азия өңірінде, яғни елімізде де ашылды. Бұл филиал Құдайберген Жұбанов атындағы Ақтөбе университетінің базасында жүзеге асты. Қазір білім ордасында 300 студент оқып жатыр. Ерте ағылшын тілінен базаңыз болған жағдайда негізінде оңай. Кейбір жаңа тақырыптар болады, ағылшын тіліндегі терминдер кей-кезе қабылдау қиын болып жатады. Ондай кезде біздің білікті мұғалімдерімізден сұраймыз. Оқу аса қатты қиын деп айтпаймын. Мұнда студенттер үш білім бағдарламасы бойынша біліктіліктерін жетілдіруде. Олар компьютер инженериясы, электр энергетикасы және мұнай инженериясы мен энергоменеджменті. Сондай-ақ білім алушылар алдағы уақытта Хэриот Уотт университетінің басқа да филиалдарында білімдерін жалғастыра алады. Әрине, ағылшын тілін білу керек. Егер ағылшын тілін біліп келсе және жаңағы ОБТ-дан жақсы ұпай алып келсе, осында оқуға түсіп білімін жалғастыра алады. Білім деңгейлері шынында айтқанда мен тәнтімін, Қазақстанның жас балаларының білімі өте жоғары. Қазір келіп жатқан, сабақ беріп жатқаннан көріп жатырмын. Бұлардың болашағы жақсы, керемет деп айта аламын. Себебі осында түскен балалар екі диплом алып шығады. Олардың бірі жаңа Хэриот Уоттың дипломы, екінші Жұбановтың дипломы болып табылады. Хэриот Уоттың дипломын алған балалар, олар әлемдік деңгейдегі дипломның деңгейімен бірдей болады. Елдің барлық жоғары оқу орындарындағы қабылдау комиссиялары жұмыстарын бастады. Ақтөбедегі Жұбанов университетінің базасында орналасқан Хэриот Уотт кампусы да талапкерлерге есігін ашты. Былтыр алғашқы түлектерін қабылдаған оқу орнына биыл қызығушылық өте жоғары. Елдің шалғай жатқан өңірлерінен бөлек Ресейдің де түлектері мойын бұруда. Бірінші күні ғана бізге ең алғашқы біздің халықаралық шетелдік студентіміз келіп, өзінің құжаттарын тапсырды және бір ерекшелігі бұл көршілес Ресейдің азаматы. Өзінің оқу үлгеріміне қарап отырсақ, сертификаттарындағы пәндік балдары өте жоғары және ең бастысы IELTS бойынша ағылшын тілінің білу деңгейі 7-5 деген балды көрсетіп отыр. Және де бір ерекшелігі бұл біздің талапкеріміз толықтай ақылы оқуға өзінің тілегін білдіріп, құжатын тапсырып отырған біздің алғашқы талапкеріміз болып табылады. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев 2022 жылы елімізде үздік шетелдік жоғары оқу орындарының филиалдарын ашуды тапсырған болатын. Қазірге дейін 14 бөлімше ашылды. Енді тағы 8 шетелдік жоғары оқу орындарының филиалы ашылады. Яғни Мұхаммед Хайдар Дулати атындағы Тараз өңірлік университеті базасында, Менделеев атындағы Ресей химия технологиялық университетінің, Оңтүстік Қазақстан педагогикалық университеті базасында Түркиялық Гази университетінің, Астана халықаралық университеті базасында Бейжін тілдер және мәдениет университетінің, Нархоз университеті жанынан Ирландиялық Квинс университетінің филиалы ашылады. Сондай-ақ Оңтүстік Кореялық Кайс және Вусонг университеттерімен де келіссөз жүргізіліп жатыр. Әлшер Әли, 24 кз.
Қызылордада Аманат партиясының белсенділері мен жастар рухы ұйымының еріктілері Сырдарияның жағалауын қоқыстан тазалады. Өзен ағысы қатты болғандықтан жиналғандарға алдымен сақтық шарасы түсіндірілді. Шомылушылар мен балықшылар жағаға шыны құтыдан бастап, пластик заттарды тастап кетеді. Жылдап жиналған қоқыстан қоршаған ортаға зиян көп, сондықтан ластаушыларға жауапкершілікті күшейту қажет, дейді партиялықтар. Қызылордалық тұрғындарды мен осы таза бейсенбі акциясына белсене қатысуға шақырамын. Бұл таза бейсенбі акциясы қазір Қызылорда облысында, аудандарда, елді мекендерде жақсы жолға қойылған. Міне сол себепті де әрбір азамат өзінің туған қаласына деген сүйіспеншілігін, өзінің ортасын таза ұстауын көрсете білу керек деп ойлаймын. Әзірге айтарымыз осы, амандықта жүздескенше сау болыңыздар.